Шұғыл хабарды естіп жатсыздар. Талиб әскерлері, талибандар Кабулды алыпты. Яғни ауғанның астанасы Кабулды алыпты. Енді екінші хабарда Ауғанстандағы екінші үлкен әскери күш болып саналатын, ұлт жағынан үшінші, мүмкін 3 миллион, әлде мүмкін 5 миллион деп аталатын өзбек әскерінің генералы генерал Достым өзбек шекарасына келді. Қабылдады ма, қабылдамады ма белгісіз дейді. Білесіздер, Ауғанстанда өте көп халықтар бар. Бірінші халық пуштундар, екінші халық тәжіктер. Тәжіктер тіпті 10-нан 14 миллион арасы болуы мүмкін. Тіпті Ауғанстандағы тәжіктер Тәжікстандағы тәжіктен көп. Ал Ауғанстанда әскери күш қуаты жағынан өзбектер екінші орында тұрады. Достым генерал, анау орыстар ауғанға басып кірген заманнан бар, сол заманнан бар Достым генерал. Ол кісінің Түркиямен де, Өзбекпен де біраз қарым-қатынасы бар. Білесіздер, Қазақстан бейшара сорлы болып, Қытайдағы 3-5 миллион қазақты бейбіт заманда қорғай алмай, бейшара болып, Қытайдың алдында үндері жағасынан шықпай сорлы болып, қашып келген Сайрагүл Сауытбайға босқын мәртебесін бере алмай, Еуропаға тентіретіп жіберіп, осы мәселені көтеріп жүрген бізді соттап, қамап, 7 жылға соттап, анау Қытай көзінің алдында пикет өткізіп жүргендерді өлтіреміз деп, қамаймыз, дулат ағадыл құса бөлесің деп қорқытып, Қытай үшін Қазақстан жампида болып, жанын беріп, сорлап жатқанда, соғысып жатқан Өзбекстандағы өзбегіне, өзбектің мына басшылары ежелден жақсы қарым-қатынаста болып отыр. Себебі ол оның халқы. Міне. Енді бірі екінші ақпарат. Достым Өзбекстанға келді ме, келмеді ме? Бұл бір мәселе. 2000 ауғанды Орта Азия қабылдатса, өзбектер қанша босқын қабылдайды? Бұл мәселе. Үшіншісі, Тәжікстан мен ауғандағы 14 миллион тәжіктің қатынасы қалай? Тәжікстандағы диктатор Ауғанстанда қолында қару бар тәжіктерден қорқа ма? Жоқ, оларды бауырым дейме? Жоқ, ол тәжіктің саны көп болғаннан ертең сол Ауғанстандағы тәжіктер қолында қарумен Тәжікстанға басып кіріп, Тәжікстанда ауғанның тәжігі, Тәжікстанның тәжігі біріккен мемлекет құру мүмкін бе? Соны анау тағын халқынан артық көретін диктатор соны ойлай ма, ойламай ма? Неге? Ауғанстандағы тәжіктер кәдімгідей соғыстап піскен тәжіктер. Ал Тәжікстандағы тәжік кешегі Совет салып берген ескі Советский ғимаратында әлі сол Советтің болкасын жеп отырған Советскийлер. Ол соғысты көрген жоқ. Ол азаматтық соғыс болып, біраз жыл ұмытты халқын. Халқы аш, жалаңаш, кедей. Осындай жағдайда Орта Азияда бірі отқа орану өзбек. Себебі Достым генералды қуып артынан пуштундар келуі мүмкін. Пуштундар деген талиптер, талибандар. Бұл жерде мен бір нәрсені түсіндіре кетейін. Ауғанның ең негізгі халқы пуштундар. Пуштундар, ауған, біз ауған халқы дейтін пуштундар, олар Ауғанстан халқының жартысына жуығын ұстайды. Не көрдіңіз ба? Өте басым көп санда емес, жартысына жуығын ұстайды. Олардың діні ислам. Исламның ішінде сүнниттік бағытты ұстанады. Көп адамдар ол талиптерді уахабист дейді. Сіздер оны шатастырып алмаңыздар. Жаңағы сақал қойып, кісі өлтіріп жүрсе болды уахабист деуге түсінік, қате түсінік. Олар сүнниттер. Кәдімгі біздің Қазақстандағы, Орта Азиядағы мұсылмандар сияқты сүнниттер. Екіншіден, олар намазды кеудесіне қойып оқымайды, олар кіндігіне қойып оқитындар. Ол жағынан ол Қазақстанмен, Өзбекстанмен, Қырғызстанмен бәрімен ұқсайды. Үшіншіден, олар осы Орталық Азиядағы сүнниттік бағытты ұстанады. Сүнниттік бағытты ұстанады. Сондықтан бұл жерде оларды қате түсінуге болмайды. Енді бұл жерде мен олардың дініне сын айтып отқан жоқпын. Немесе вахабизмге, немесе Тәжікстандағы талиптердің дініне сын айтып отқан. Мен тек ақпарат ретінде айтып отырмын. Олардың дінінде, кәдімгі ауған халқының дінінде вахабистік факторлардың орны аз. Олар кәдімгі сүннит. Бірақ олар дінді жаңағы әсіре радикалдық бағытта ұстанады. Міне енді мен айтам, бірінші Кабулданды, екінші Достым қашты. Өзбекке кірді ма, кірмеді ма белгісіз. Өзбек тараптан ресми ақпарат айтылған жоқ әлі. Үшіншісі, тәжіктер, бұлардың барары қалай? Бұл жердегі пуштун халқы, бұлар парсылық халық. Тәжік, олар да парсылық халық. Бірақ Иран, осы парсы халықтарының ең негізгі тұлғасы болған ирандар шииттер. Бірақ ауғандар парсы халқы болғанымен, олар сүнниттер. Тәжіктер, олар парсы халқы болғанмен, олар да сүнниттер. Енді ауғанда бір таңғажайып халық бар. Олар хазарлар. Бұл хазарлар
Олар да түркі халқы. Олар тіпті ежелгі сол наймандар, керейлер, үйсіндер, алшындар, аландар, тіпті алшын аланың мына кіші жүздері деп айтады. Олар хазарлар. Хазар тіпті хазар болып қалған сол қазақтар. Жаңағы фарсылардың тілінде жаңағы олар қ дыбысын көпшелеп жібергенде хазар қылып жүрген. Олар солай көшпенді болған. Олар сол Ауғанстанды жаулап алып тұрғанда кейін Қазар империясы құлаған кезде бітті, олар фарсыласып кетті. Ал неге олар фарсыласып кетті дегенде, олар шииттер. Олар шииттер. Олар түркі халқы болғанмен бірінші діні шиит болып кетті. Тілі фарсы болып кетті. Міне көрдіңіз бе, бұл жерде біраз әңгіме бар. Тілі парсы болғанмен діні сүнниттер, пұштундар менен тәжіктер. Ал тілі әсілі түркі болған, бірақ енді Орта Азия түріктерінен бөлектеніп, Орта Азия түріктерінен алшақтанып, парсының тілін қабылдап, парсының дінін қабылдап кеткен хазарлар бар. Енді өзіміздің сүннит өзбектер бар. Енді міне тәліптер Кабулды алды, қызық. Енді осы мәселеде өткенде түрік пен ауғанның тәліптерінің ортасында біраз интернетте біраз айғай-шу дамай болды. Ол ресми ауғандар о кезде тәліптер ауғанның орталығын алмаған кезі, ал осы әлі ауғанның орталығын алмай тұрған кезіндегі бұл даудамайдың арты ресми түрде дипломатиялық категорияға көтеріле ме, көтерілмей ме, ол әлі белгісіз болды. Енді қазір Түркияның Ауғанстандағы ықпалы қалай болады? Кешегі Орыс империясын құлатқан, яғни Совет одағы империясын құлатқан, кешегі тіпті мына 2,4 триллион доллар зиян шегіп, 3000-ға жуық әскерінен айырылған, ол жаңа ақпараттағысы, ресми бейресми соншама зиян шеккен, тек Ауғанстанның үкіметтік әскерін тәрбиелеу үшін 800 миллиард доллар ақша жұмсаған Америка неге соншама шығын тартып отырып ауғаннан шегінді? Соншама ақша, 800 миллиард доллар деген ойлашы. 1 миллиард долларға бір мемлекеттің гидроэлектр станциясынан 5-6 салып, өмір тарихында сол мемлекетте болмаған электр мәселесін шешуге болады. Неге сонда сөйтті? Бұл не үшін? Ал енді 2,4 триллион доллар деген енді ол бір мемлекетті сол региондағы ең бай мемлекет қылып тастауға болады. Соншама ақша шығын шекті. Өлген адамын айтпа. Соншама шығынданып тұрып, Америка неге шегініп шықты? Бұл жерде гап тұр. Америка қалай шегінді? Тәліптер Қытаймен одақтасты, тәліптер Ресеймен одақтасты. Қазір тәліптің артында Ресей тұр, Қытай тұр. Енді Түркияның позициясы қалай болады? Ал тәліптер түріктерді қабылдап тұрған жоқ. Неге? Түріктер кіретін болса, міндетті түрде түркі қанды, бірақ діні шиит болса да Қазармен одақ болуы мүмкін. Және діні де түрікпен ұқсас, тілі де түрікпен ұқсас, өзбекпен одақ болуы мүмкін.